Амансыздар ма, қымбатты көрермендер? Ұлттық арнаның тікелей эфирінде теледәрігер. Көбіміз ескі 2020 жылмен бірге коронавирус індеті де қалады деген сенім болған рас. Бірақ вирус жаңа жылдық мерекелерден соң қайта көбейді. Вирустың бетін қалай қайтаруға болады? Біздің қолымыздан не келеді? Бүгін айтамыз, ал студияда реаниматолог Ғабит Нұрханұлы мен біздің тұрақты терапевтіміз Рысқұл Жақсылыққызы. Қош келдіңіздер. Алдымен аңдатпа. Бүгін көретіндеріңіз COVID-19 еліміздегі ахуал қандай? Коронавирустың британдық штамы деген не? Оның басқа вирустардан айырмашылығы қандай? Иммунитетіңіз төмен бе? Оны көтерудің жолдарын көрсетеміз. Ал енді еліміздегі бүгінгі эпидахуалға келсек, Ақмола, Қостанай облыстары қызыл аймақта, Нұрсұлтан қаласы да осы аймаққа бір қадам жақындады. Сары аймақта Алматы, Атырау, Батыс Қазақстан, Солтүстік Қазақстан, Павлодар облыстары. Ал еліміздің бас санитар дәрігері Ерлан Қиясов елімізде COVID-тің екінші толқыны басталғанын айтты. Өйткені соңғы айда эпидахуал жақсармай тұр дейді. Ғабит Нұрханұлы, бүгін ауруханадағы жағдайға тоқталсаңыз, расымен де науқастар саны көбейді ме жаңа жылдық мерекеден кейін? Жаңа жылға дейін бізде жағдай бір қалыпты болатын. Ауруханалардың толу көрсеткіші 40%-тен аспаған тұғын. Енді дәл қазір оннан былай қарап десек болады, ауруханалар қазір басымдылығы 70% ауруханалар толды. Оған қарсақ қосымша қасымызға анау туберкулез қарсы диспансерде одан да екі бөлімше ашылды. Сонан қазір күн санап науқастардың саны көбейіп жатыр. Бір күнде түсім жылдам орта есеппен 20-30 ауруханада 20 минут арасында ауыр дәрежеде науқастар түсіп жатыр. Енді Нұрсұлтан қаласы да бір қадам жақын қадам тұр, иә, қызыл аймаққа. Өйткені сары аймақтағы көрсеткішіміз сәл өсіп кетті. Не себептен осы бас қаланың тұрғындарының саны көбеюде? Енді бұл өзіміз барлық адам күткендегідей жаңажылдық мейрамдардан кейін, жаңажылдық отырыстардан кейін бұл қатты күтіліп тұрған жағдай болатын. Бірақ мұншалықты жылдан болады деп ойламадық әрине. Бірдестен әсіресе оннан былай бір күнде бөлімшелерге түсетін науқастардың саны күнделікті оннан болатын болса уже 30-дан асып түсіп жатты. Әрине бұл бәріне кінәлі, әрине бұл жаңажылдық мейрамдар, отырыстар, одан қалса корпоративтерде соның бәрі тоқтамады. Ойымша сол адамдардың санитарлық эпидемиологиялық жағдайды сақтамауы дұрыс сақтамағандықтан. Сол шамамен бір жұма 10 күннің ішінде жағдай көрінді, иә, екі есе өсіп кетті десек болады. Енді әлемдегі жағдайға келсек, көңілді көншітпейді. Ақпарат құралдарынан естісек, тіпті Германияда жаңағы мәйіттерді қоятын орын табылмай жатыр, иә, крематорияларға кезекте сан адам тұр. Жалпы әлемдегі жағдайға тоқталса. Жалпы әлемдегі жағдай қазір ол біздікінен де өте ауыр деп айтсақ болады. Әсіресе Европада, оның үстіне Британияда жағдайлар қазір Британияның премьер-министрі Борис Джонсон айтуы бойынша уже Ұлыбритания дәрігерлері жағдай болған жағдаймен уже шамалар жетпей жатыр, күштер жетпей жатыр. Ауырғандар мен қайтыс болғандардың саны өте көп. Әсіресе ана британдық штамм дейміз, жаңадан пайда болған түрімен ол өте жылдам таралды, үлкен үлкен жылдамдықпен таралуда. Оның Борис Джонсонның айтуы бойынша бұл штамм басқа коронавирустан қарағанда 70 есе жылдамдықпен таралып жатыр. Дәл қазіргі жағдайда әлемнің 50-ден астам мемлекеттеріне, оның үстіне жаңағыдай басты жаңағы Корея, Жапония, ақш, Біріккен Араб Әмірліктері анықталып жатыр. Оның үстіне алғашқы осы қаңтар 90-ның 20-сына қарай осы ең алғаш британдық штамм мына көршіміз Ресей мемлекеттеріне тіркелді. Ол жаңағы Ұлыбритания мемлекетінен келген адамнан сол штамм анықталып отыр. Одан қалса жай коронавирусына жылдамдығы екі есе үлкен жылдамдықпен көбейіп жатыр. Оның деңгейге қарасаңыздар, бір күнде әлемде ауырғандардың саны 400-500 болатын болса, оннан былай қарасам бір күннің ішінде уже 600-дан 1000 адам қайтыс жұқтырылып жатыр. Әсіресе жаңағы қайтыс болу индексі 0.4% деп айтамыз. Яғни онына дейін ана World Meters сайтының берген мәліметі бойынша бір күнде қайтыс болған әлемде қайтыс болғандардың саны 9000 адам асатын болса, 12 қаңтардан былай қарап 15-16 000 адам қайтыс болып жатыр бір күнде. Әлем бойынша. Енді біздің көрермендерді мына сұрақ толғандырады. Неге коронавирус бір вирус болғанмен ол мутацияға ұшыранады? Неге ол штамм деп бөлінеді? Неге британдық штамдан бәрі қорқып жатыр? Оның кәдімгі біз естіп жүрген
коронавирустан айырмашылығы неде? Әлде адамды қатты ауыртамау, әлде жазылу процесі ұзаққа созылама? Енді коронавирусты жайтымаудан біз бұны қытайлық вирус деп айтады. Енді Американың бастау Қытай болғаннан кейін, басына бастау шыққан жерде Қытай болғандықтан, және Американың президенті Дональд Трамппен Қытай вирусы деп атау берді оған. Содан кейін барып оны Қытай вирусы бұл кішкене емге көнетін негізі таралу жылан болма, ол бізде адамдар жеңілде болмен ауыр дәрежесіне тек үлкен кісілер және қосымша аурулар бар, нақысана диабеті бар немесе жаңағыдай қан қысымы жоғары ауруларда қайтыс болды деп, бұл коронавирустың бұл түрінде әсіресе британдықтар бұл жастарды көбінесе жаңағыдай зақымдайды. Кешегі шыққан бұл британдық Экспресс газетінің жаңағы мәліметі бойынша, олар енді қазір балалар арасында өте көп таралуының жаңағы анықтап жатыр, және балалардың кезесінің көп симптомдарды бөліп ажыратып көрсетті. Яғни бұл жаңағыдай өлім себебінен жалпы коронавирустан 0.4%-ке олар жаңағыдай артығырақ болады, және балаларда симптомдар көбірек кездеседі. Бірақ қайтыс болу жағынан әлі пока мәліметтер жоқ, балалар арасында жоғы жағынан өте үлкен жылдамдықпен таралып жатыр, әсіресе жас балалар арасында. Рыскүл Жақсылық қызы, енді біздің қарапайым көрермендерді толғандыратын сұрақтың бірі, жай тұмау вирус пен осы коронавирустың симптомын қалай ажыратсақ болады? Бірден дене қызуымыз көтерілсе, тамағымыз қышса, жөтелсек, мұрнымыздан су ақса, бірден дәрігерге қаралуымыз керек пе, жоқ әлде үйде өз өзімізді бақылаймыз ба? Міндетті түрде ең бірінші дене қызуы жоғарласа, үйден шықпай, дәрігерді үйге шақыру керек. Себебі қазір коронавирусты, вирус, тұмау вирусы, және жедел респираторлы вирусты, инфекциялық вирустардың барлығында интоксикациялық синдром бар. Интоксикациялық синдром дегеніміз не? Ол дене қызуының жоғарлауы, жалпы әлсіздік, бұлшықеттің ауырсынуы деген сияқты, адамның әлсіреуімен бақыланатын синдромды біз интоксикациялық синдром деп атаймыз. Соның ішінде осы бірнеше аурулардың жиынтығы кіреді. Сондықтан сіз үйде жатып, біз білмейсіз, сіз коронавируспен ауырып жатсыз ба, тұмаумен ауырып жатсыз ба, былайша айтқанда бір егіздер сияқты ажырата алмай қаламыз. Сондықтан дене температурасы жоғарылаған кезде ешқайда жүгірмей, сабыр сақтап, дәрігерді үйге шақыру керек. Қазір әр емханада бригадалар бар, осы ковидке сәйкес арнайы ашылған бригадалар келіп, өздері сол сәтте мазок алып, анықтап береді бір-екі күннің ішінде. Бірден тест алады, иә? Иә, бірден тест алып, алдағы уақытта сізге екі-үш күннің ішінде нақты жауабын айтады, сізде қандай вирус екенін. Коронавирус инфекция ма жоқ, тұмау ма. Сондықтан да бұл жерде ешқандай қорқатын нәрсе емес. Температура болды ма, ең бірінші үйде отырып, дәрігерді үйге шақырып, емді тек дәрігердің тағайындауымен ғана қабылдау керек. Өз өзімізді емдеуді қысқартамыз, ауруды басатын дәрілерді қабылдамаймыз. Жақсы, енді бүгінгі эпид ахуалға нақтырақ тоқталатын болсақ, елімізде 834 адам коронавирус жұқтырыпты, 745 науқас жазылып шыққан, ал 3 адам көз жұмған. Енді COVID белгілері бар пневмонияға келсек, 91 адам осы вирусты жұқтырса, дәл осы 91 адам осы пневмониядан жазылып шықты, ал енді 2 адам пневмониядан көз жұмған. Енді коронавирусқа қарсы екпе қашан басталады? Екпе салсақ, вирус жұқтырмаймыз ба деген сауалдар бәрімізді мазалайтын рас. Тілшіміз дайындаған бейне материалға назар салайық. Қазақстанда 1990 адам COVID-19-дың құрбаны болды. Елімізде коронавируспен күрес басталғалы арнайы топтар құрылып, жұмыс атқарылып жатыр. Нәтижесінде CovidIn вакцинасы әзірленді. Отандық вакцинаның 29-шы қарашада клиникалық сынақтардың бірінші және екінші кезеңдері аяқталған. Тәжірибеде вакцинаның кері әсері табылмады, сонымен қатар тиімділігі көрсетілді. Отандық вакцинамыз CovidIn қазіргі уақытта мынау клиникалық зерттеулер дейді ғой, сынақтар көп мөлшерде өтті. Бірінші қазіргі беріп отқан қорытындылар жақсы. Енді қазір 25-ші желтоқсандан бастап 20-ші жылдың сынақтар басталды. 3-ші фазаның. Ресейдің Спутник вакцинасын біз өзіміз Қазақстанда шығарамыз деп отырмыз. Оның бірінші жағы мынау тексеруге керекті партиясын шығарып, қазір сол соның сапасын бақылау үшін Ресейге жіберіп қойдық. Сол сынақтардың қорытындыларымен осы екі вакцинаны біз енді бірінші вакцинаны осы ақпан айының соңына қарай дайындықпен бере алсақ деп отырмыз. Одан ары қарай жаңа айтып өткен отандық вакцина да дайын болады деп
қазір жоспарлап отырмыз. Вакцина тәжірибеге еніп, өндіріске шыққан жағдайда жаппай егу міндеттелмейді. Қазақстан Республикасының денсаулық сақтау кодексіне байланысты әр адамның жеке таңдауы. Әзірге жаһандық пандемия кезінде вирус таралуының алдын алудың ең қолжетімді әрі қарапайым әдісі қолды сабындап жиі жуу және ара қашықтық сақтау. Ғабит Нұрханұлы, дәл осы коронавирусқа қарсы вакцинаның сақтаудың өзінің де ережелері үлкен және жағдайды талап етеді екен, иә? Енді мысалы Британияда сіз жаңа айтып қалдыңыз, эфир алдында көптеген тұрғындар вакцинация алды, бірақ британдық штам шығып, ауру одан сайын үдеп жатыр. Бұны қалай түсінсек болады? Британияда қазір дәл бүгінге дейін 1,5 миллионға адам ана AstraZeneca шығарған бірінші вакцина жасалып үлгеріп, салып үлгеріп жатыр. Енді президенттің жеке өздерінің премьер-министрінің жеке бұйрығы бойынша бүкіл мемлекеттік және жалпы тұрғыда иммунитет қалыптастыру үшін оларда басталып жатыр. Дәл нақты зерттеу қорытындылары шығаруға әлі ерте. Дәл осы AstraZeneca болсын немесе Pfizer болсын шығарған әрбір вакцинаның кері әсері болғандықтан кейбір мемлекеттер, Австрия мемлекетіне жаңа бір қайтыс дәл осы AstraZeneca шығарған вакцинаны салып қайтыс болған адам болды. Англияның өзінде бір медбике қайтыс болды. Сол себепті кейгі сынама тоқтаған тұғын үшінші дәрежесі. Бірақ енді коронавирустың екпіннің күшейгенінің себепті оны қайтадан іске қосып, ол бағдарлама ары қарай іске асып жатыр. Енді біздің отандық жаңағыдай вакцина әрине біздің көп жерлестерімізге сенім ұялықтырмайды. Бірақ жұмыстар жүріп жатыр дейді. Егер үшінші кезеңнен сынақтан өтіп, жаңағыдай денсаулық сақтау министрі оған рұқсат берсе, мүмкін пайдалы нәтижесі тиіп қалар деп ойлаймыз. Бізде бұл вакциналардың өздерінің сақтау ережелері болады. Жаңағыдай, мысалы үшін AstraZeneca шығарған жаңағыдай, оның сақтау градусы минус 70 градуса сақталу керек болса, кейінгі шығарған жаңа Pfizer-лер, олар минус 30 градусқа дейін сақталынады деген жаңағыдай сақталды. Ережелер бізде. Әлі сол күйінше әлі дайындықтар керек, себебі оны тасымалдайтын жаңағыдай сондай термобуткалар дейміз, олар болу керек. Әр емханаларда соны 30 градусқа жеткізетін жаңағыдай тоже мұздатқыштар қажет болу керек. Онымен қатар жаңағы оның арнайы өздерінің бөлек жаңағы шприц сондай майда заттары бәрін толық дайындығын өткеннен болғандан ғана біз екпе жұмыстар басталады. Дәл қазірге дейін енді көктемге дейін бізде екпе жұмыстары әлі жүргізілмейді. Демек өз өзімізді күтуіміз керек, гигиена талаптарын ұмытпауымыз керек және арақашықты сақтап көп қыдырмай үйде отыруымыз керек. Рысқұл Жақсылыққызы, сіз менің жаныма келсеңіз. Жаңа енді біз ауша көрермендерге ескерттік, иә? Тұмау мен коронавирустың симптомдарын. Дәрігерді қай уақытта үйге шақырамыз? Үй жағдайында қалай емделеміз? Жедел жәрдемді қай мезгілде шақыруымыз керек? Осыған тоқталып өтсек. Жалпы коронавирустың мен түрлерін айтайын. Ол бізде кездесетін түрлері ауырлық дәрежесіне байланысты жеңіл, орташа ауыр және өте ауыр. Екінші түрі ол жоғарғы тыныс алу жүйесінде кездесетін, яғни ринит, мұрын, фарингит, жоғарғы тыныс алу жүйесін және өкпелік түрлері, яғни пневмониямен шақыратын. Үшінші түрі ол өкпеден тыс, жаңағы гастроэнтерит дейді, іштің өтіп, жүрек айну деген симптомдары. Бұл да симптомдары жатады. Иә, ол да симптомдары, бұл өкпеден тыс зақымдалуы, бүйректің зақымдалы, бауырдың зақымдалы, қарапайым тілмен айтып жатырмын, медициналық диагноздармен емес, халыққа түсінікті болсын деп. Екінші ол менің әріптесім басқа да салада жүрген неврологиялық клиникалық көріністермен де көрініп жатыр, невропатологтардың айтуынша жаңағы бет нервтарының зақымдалуы жас адамдарда да жиі кездесіп жатыр деп жатыр. Сондықтан осы үш негізгі түрді білу керек. Жоғарғы тыныс алу жүйесіндегі және өкпелік. Яғни мұрын, ауыз қуысы, одан кейін өкпеден тыс, өкпеден тыс, өкпеден тыс ағзаларды зақымдалу. Енді біз қайталап айтамыз, үй жағдайында емделу. Ол қандай жағдайда біз үй жағдайында емделу керек науқастар? Егер дене қызуы жоғарылаған жағдайда, 37 болса да, міндетті түрде өзіне емханадан медицина қызметкерін шақырады. Егер дене қызуы 38-5-тен төмен болса, үйде қалады. Және қандағы оттегін анықтау арнайы пульсоксиметр аппаратымен ол 94%-дан жоғары болса, үй жағдайында дәрігердің тағайындалуымен
күнделікті дәрісін қабылдап, дәрігермен байланыста болып отыру керек. Енді 36-да 6-дан сәл жоғарласа температура, біздің көп көрермен бірден оны түсіретін дәрі қабылдайды. Бұл дұрыс па? Жоқ, бұл дұрыс емес. Дене температурасын түсірудің де өзіндік ережелері, ерекшеліктері бар. Ережелерін айтатын болсақ, әдетте 38-ден жоғары деп жатамыз. Бірақ енді ерекшелігі не десеңіз, әр адамның ағзасы әртүрлі температураны әртүрлі қабылдайды. Я, кейбір адамдар қарасаңыз, 37-нің өзінде қалтырап, дірілдеп, шыдай алмай, әлсіреп, кейбір балаларда мысалға судорогасы болып жатады, ондай жағдайда күтіп отырмайды, дене температурасын міндетті түрде түсіру керек. Кейбір балаларды қарасаңыз, 38-де шауып ойнап жүреді. Ол кезде де бірақ шауып жүр, ойнап жүр екен деп қарап отырмай, 38-дің өзі олар үшін жоғары, сондықтан аз мөлшерде дене температура түсіретін дәрілерді беру керек. Енді дәрігерді үйге шақыру керек. Екінші жағдайда дәрігерді үйге шақырамыз. Егер дене қызуы жаңағы 38-ден төмен болмай жатса, 3 күн бойы дене температурасының жоғарылауы сақталса, әлсіздік күшейіп жатса, ентікпесі күшейіп жатса, қандағы оттегі мөлшерінің 90-94%-дан төмен болса, егер үйде ол аппараты болмаса, қарапайым түрде екінші қабатқа дейін көтерілу. Яғни баспалдақпен шыққан кезде ентікпе бар ма, жоқ па, соны анықтау. Егер үйде ешқандай баспалдақ болмаса, мысалға жер үйде тұратын болсаңыздар, қадам жасайсыз. Бір лестницада 12 қадамдай болады шамамен, оны 4 көбейтеміз. Бір 50-60 қадам жасаған кезде ентікпе пайда болатын болса, міндетті түрде дәрігерді үйге шақырып, менің жағдайым осылай ауырлап жатыр деп хабар беру керек. Сосын дәрігердің нұсқауымен емделеміз. Дәрігер келіп, арғарай тактикасын тағы да анықтайды. Енді жедел жәрдемді қай уақытта? Жедел жәрдем шақыру, бұны адам үйде өзі немесе жаңағы дәрігерді үйге шақырғаннан кейін жасалынатын іс-әрекет, егер қандағы оттегі 90%-дан төмен болса, бұл жерде тағы да айтатын нәрсе, пульсоксиметр немесе ентікпенің күшеюі жай ғана күнделікті тіршіліктегі жасап жүрген іс-әрекеттеріңізден ентікпе пайда болатын болса, міндетті түрде жедел жәрдем шақыру, естің бұзылу деген жалпы әлсіздіктің күшеюі бұл жерде. Міндетті түрде жедел жәрдем көмегін шақырады. Сосын, сіз жаңа басында сұрақ қойдыңыз, әдетте тұмау вирусы, жедел респираторлы вирус инфекция, коронавирустан айырмашылығы неде деген? Коронавирус инфекция әдетте адамдарды жаймен білдіртпей, ауыр жағдайға дейін алып келуі мүмкін. Сондықтан да адамдар өз-өзін жаңағы бақылап отыру керек. Міндетті түрде бақылап отыру керек. Жақсы, ағылшындық жаңағы британиялық экспресс басылымының мәлімдеуінше, олар жаңағы британдық штамдарының өкпеден тыс белгілері көп болған. Әсіресе жас балаларда 3 жасқа 15 жасқа дейінгі балалар арасында сынама жүргізген кезде, олардың 53%-тан астамында жаңағыдай өкпеден тыс неврологиялық белгі, жаңағы балалардың енжарлығы және бас ауруымен көп шағымданған, тек 37%-ында ғана оларда температура болған. Жаңағыдай сол енжарлық базын басыма орды, жаңағыдай нақостар жаңағыдай зерттеген кезде олардың жаңағы коронавирустың штамдары анықталған. Бізге хабарласқан алғашқы көрерменіміз бар екен, байланысқа қосайық. Амансыз ба? Тыңдап тұрмыз. Сәлеметсіз бе? Алло. Саламат болыңыз. Мен Қостанай облысы Рудныйданмын. Төрт ай болып жөтелмін, тамағым қышып жөтелемін. Соны ішпеген дәрім, майым қалмады, бәрі ем болмайды, тек сумен су ішсем ғана тіптей басылады, қайтадан жөтелемін. Апа, саламатсыз. Саламат болыңыз. Қандай тексерістерден өттіңіз? Төрт ай жөтелу ұзақ. Төрт айдан бері жөтелемін. Постоян жөтелмеймін де, бірақ ана тамам қышып сол кезде жөтелемін, су ішіп отырамын, ыссы су. Қандай тексерістерден өттіңіз? Дәрігерге бардыңыз ба дейді? Бардым, барған кезімде анализім жақсы болып шықты. Іштім, қан тапсырдым, сахарға да тапсырдым. Анализім жақсы деді. Бірақ сол врач маған айтты, мен жөтелмін, тамам қышып десем, оған мән бермеді. Бірақ өзім былайша бір врачтан не алып, укол алдым, система алдым. Борсық май іштім, ит май іштім, бәрі құйрық май іштім, дәрінің бәрін іштім. Апа, рентгенге түстіңіз ба? Супрессинде ішем. Рентгенге түстіңіз ба өкпеңізді? Түстім, өкпен таза деді. Апа, давлениеңіз бар ма? Давлением бар, иә. Қандай дәрі ішесіз давлениеға? Давлениеға қандай дәрі ішесіз? Ана, эквар ішем, эквар. Экватор ма?
Қашаннан бері? Қанша уақыттан бері? Ауыстырдыңыз ба жақында? Ішіп жүрем, постоянно бір түйірден ішіп жүрерім. Осы жөтелгелі бір екі ай болды қойдым. Қайтадан тағы екі күн болды тағы ішіп жүрем. Апа, әдетте, енді сіз қазір өкпеңізді рентгенге түсірдім, таза дедіңіз, е? Төрт айдан бері жөтелу деген, әдетте екі үш аптадан ұзақ жөтелген кезде міндетті түрде екі реттіктік туберкулез палышқысына тапсыру керек. Күнде постоянно жөтел, азынан кешке дейін жөтелмеймін мен. Қышиды тамағым, сол кезде жөтелемін. Түсіндім, жыбырлап қышиды. Бірақ мен басқа да көрермендерге ақпарат ретінде беріп өтейін, бұл жерде екі үш аптадан ұзақ жөтелу екі реттік макрота тапсырады жергілікті емханадан, яғни туберкулез палышкалары бар жоғын, рентген өкпесіне. Одан кейін екінші апа, сізде давлениеға қарсы дәрі сұрап жатқаным, кейбір давлениеға түсіретін дәрілер осындай сіз айтқандай құрғақ жөтел шақырады. Аллергия емес, ол сондай өзінің реакциясы құрғақ жөтел шақырады. Сондықтан да кардиологқа барып ішіп жатқан дәріңізді қайтадан коррекциялау керек. Жөндеу керек, ауыстыру керек, содан да сонда құрғақ жөтел пайда болады. Апа, түсінікті болды ма сізге? Міндет түрде дәрігеріңізге жолығыңыз. Жақсы, рахмет хабарласқаныңызға. Жақсы, сау болыңыз. Жақсы, рахмет. Қымбатты көрермендер, дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы сарапшылары коронавирус кезінде ғана емес, сонымен қатар басқа да вирустық аурулардың алдын алудың ең жақсы шаралары дұрыс тамақтану, көбірек су ішу, көбірек қимылдау және уақытында ұйықтау болып табылатынын бізге ескертіп отыр. Оны теледәрігерде біз күн сайын айтып жатырмыз. Қазір бізде шағын үзіліс, ұлттық арна қосулы болсын, одан кейін де коронавирустың белгілерін, ем жолдары туралы тағы айтатын боламыз. Тікелей эфирде теледәрігер, біз жұмысымызды жалғастырамыз. Ғабит Нұрханұлы, осы коронавирус елімізге келген кезде барлық науқастарды COVID деп бір топтамада алып жүрдік. Енді қазір вирустың пневмониялық түріне екіге бөліп жүрміз. Енді осы екеуімен де ауырған науқастардың ішінде қайсы тезірек жазылады, қайсының ауруы деңгейі ауырлау болады, осы турасында айтсаңыз. Екеу бірдей ме жоқ әлде? Шартты түрде бөлгенмен бұл екеу негізінен бір ауру. Оған қайсы тез жазылады десеңіз, екеуінің ішінде қайсы жеңіл түрмен ауырса, мысал үшін коронавирус анықталған түрмен де жеңіл, немесе жеңіл ауырып сығып, олар тез жазылады. Ал ауыр түрмен ауырғандар сәйкесінше олар ұзақ жазылады, тіпті жыл бойы олардың клиникалық белгілері қалады. Клиникалық белгілері қалады дегеннен, оған өткенде айтып өткенде постковидный синдром деп қазір медицина соны арнайы термин енгізген. Ол әлсіздік, шаршағыштық, енжарлық, тағамта иіс дәм сезбеу, ол да ұзақ мезгілде кейбіреулер адамда әлі күнге дейін қайтпайды, 4-5 ай өтсе де енжарлық, жұмысқа деген ашуланшықтық, соның бәрі постковидный синдромдар, оның бәрі қайсысынан олардың тез айығу үшін, яғни қайтадан айналып келгенде физиолечениелер, жаңағыдай спортпен айналысу, диета ұстау, салмақ тастау, жүгіру, соның бәрі солар жасасаңыздар тез қалпына келесіздер. Ол қайсы түрмен ауырсаңыздар да, сізде коронавирус анықталса да, жеңіл түрі болса да. Енді осы реабилитацияға көбірек тағы да көрермендерді ескертейікші, мен ковидті жұқтырдым, жазылдым, осымен болды деп, жаңағы қайтадан денсаулықты қалпына келтіруге көп жағдайда көңіл бөлмей жатады. Содан кейін жаңа шаршау да, әлсіздік те, ентігу де қалпына келіп болмай жатады. Реабилитация барлығы тегін екен, жолдамалар бар екен, Рыскүл Жақсылықызы айтып кетсек. Ең бірінші науқас өзін дәлелдеу керек, сол коронавируспен ауырғаны. Ол қалай? Ауруханадан немесе жергілікті емханадан ауырған деген жаңағы выписка дейді ғой, көшірме қағазын міндетті түрде өзінің жергілікті дәрігеріне апарып көрсетеді. Әр емханада қазір реабилитация бөлімдері кеңінен ашылып, бұрын соңды болған, бірақ қазір тағы да кеңінен ашып, халыққа қызмет көрсететін көмектерін күшейтіп жатыр. Сол жерде де арнайы дәрігерлер бар, яғни жергілікті емханасының дәрігер сол выпискасына қарап, жаңағы ем қабылдайтын реабилитация бөліміне жіберіледі. Ол жерде өзінің жаңағы науқастың ауырлық дәрежесіне сәйкес, анализдерінің қорытындысына сәйкес емдік тактикаларын жүргізеді. Емдеу тегін, барлық жергілікті емхана бойынша алғандар дұрыс. Одан кейін бұл бір мәселе айтып кететін жағдай, егер де ауырып кейбіреулер жай ғана жүрмей, міндетті түрде тексерулерін өтінемін. Себебі мынау коронавирус тамырлар зақымдап жатыр ғой қазір.
мысалы жүрек тамырлары кибер жағдайда тамырлардың жаңағы аневризмасы маған дейін алып келіп жатыр жүректің. Ауыл ондай белгілер ауырсыну сезімін басқа да сезімдерді білдірмейді. Сондықтан да көрінбейді ол, науқас өз шағын бере бермейді. Сондықтан да алдын ала барлық тексерістерден, профилактикалық тексеріс ретінде өтулеріне өтінем. Өткені уақыт өте келе сол аурулары басқа да ауруларға алып келуі мүмкін, қатерлі ауруларға. Бізге хабарласқан тағы бір көрерменіміз бар екен, байланысқа қосайық, амансыз ба? Тыңдап тұрмыз сізді. Сәлеметсіз бе? Тікелей эфирдесіз. Сәлеметсіз бе? Иә, айта қойыңыз сауалыңызды. Мен Иманбаева Гүлнұр. Алматыдан хабарласып тұрмын. Алматының маңында еңбекшінің тұрамын. Мен бронхыммен ауырғалы 12 жылдай болды. Бронхы қобыл, қазір қобыл деген диагноз қойылған. Қойылғалы уже 7 жылдай болды. Учеттамын, дәрілерімді алам. Бірақ маған только олар не дәрі береді, жаңағы дем жетпейтін шашатын. Себетін. А бірақ мен жөтел маған қоймайды, маза бермейтін маған жөтел. Жақсы. Осы бронхит, астмалды, бронхиалды астма дейміз. Осы науқастар өз-өзін қалай күтуі керек, әсіресе қыс мезгілінде? Жоқ, күтінем, бірақ ана жөтелде не істеуге болады? Тоға жаңа телевизорден қарап отырым, жаңа су ішсем ғана басылады деп, бірақ мен де кішкене тамағым жыбырлаған кезде кішкене су іше қойсам, сонда да қоймай барып, қоймай барып, шынын айтқанда мен кіші дәретін тұстамай да қаламын. 15 жылдай ауырасыз, 15 жылдай. Қандай себетін дәрілер қолданасыз, атын айтасыз ба? Шыны керек, мен атын білмеймін, қолданғанда. Қосымша ана, қан қысымыңыз көтеріле ма? Диабет деген ауруларыңыз жоқ емес пе олар? Қан қысымыңыз, қант диабеті бар ма сізде? Давление, қант диабет, созылмалы ауруларыңыз? Менде жаңа давление бар. Давлениеге дәрі беріп тұрады, күніне ертең-ерте бір уақыт ішіп тұрамын. Атын білесіз бе оның? Атын білесіз бе дәрінің? Құрметті көрермен, Нұргүл ханым, мен дәрілердің атын ұмытып қалам, жаттамай. Нұргүл ханым, міндетті түрде сізде бір емес, бірнеше ауру, иә, қобыл бар, артериалды гипертензия бар. Дәрілердің қобыл кезінде де қолданатын дәрілердің гормонды және гормонды емес түрлері болады. Олардың да пульмонолог дәрігері сіздің жаңа қобылдың ауырлық дәрежесіне сәйкес осы дәрілерді бөліп тағайындайды. Енді мысалға сіз үнемі жөтел деп жатсаңыз, жаңағы су ішсем де басылмайды деп жатсыз ғой. Ең бірінші күтім деген кезінде де, мына суық ауасына шыққан кезде де алдын ала ағзаны дайындап барып шыққан дұрыс. Бірден суыққа шыға салу емес, бірінші жаңа шамалы салқын жерге шығу, одан кейін барып суық жерге кірген кезге де үйге сондай этаппен өткізу керек. Және бетперде. Жоқ, бетпердені де бұл жерде әртүрлі болады бетпердені. Шырстеной дейді ғой, кейбіреулер түкті болады, ол керісінше жыбырлатып ауаны дұрыс алмауы да мүмкін адам. Оны мысалға әсіресе біздің лор дәрігерлері құптамайды ондай методты қолдануды, тыныс алу жүйесін қорғауды. Одан кейінгі мәселе, мынау тыныс алу жүйесіндегі жаңағы бронх расширяющий қолданатын аэрозольді препараттарын қолданудың да ережесі бар. Дұрыс қолданады ма, дұрыс қолданбайды ма? Уақыты, иә. Иә, алдағы эфирлерде міндетті түрде көрсететін болайық менің ұсынысым. Себебі дұрыс қолданбағаннан да ем дұрыс қонбайды. Апамызға телефон номерін қалдырсақ болады ма, Рыскүл? Болады, міндетті түрде қалдырып, хабарласса болады. Толығырақ ақпарат алсын. Апа, телефон номеріңізді редакторларға қалдырыңыз, Рыскүл Жақсылық қызы сізге эфирден соң кеңестерімен бөлісетін болады. Енді біздің көрерменіміз Жәудір Шеребет, біздің теледәрігерлерге бейне сауал жолдаған екен, оны не мазалайды бірге қарайық. Менің есімім Шеребет Жәудір. Менің 8 жасар ұлым бар. Сол ұлымның аскаридасы көп, тісі қатты қытырлатады. Сол анемияның кесірінен болама ол да. Жаудыр, саламатсыз ба? 8 жасар ұл тіс қышырлатуы бір жаңағы ішек құрт инфекция ауруларының клиникалық көрінісі деп жатады протоколында. Бірақ оған нақты көз жеткізу үшін міндетті түрде жергілікті емханасынан анализ тапсырып көз жеткізу керек. Егер ол нақты анықталатын болса, оны емдеу керек. Оның емдейтін әдетте дәрілерін
бір біз айта салғанымызды қалай өкінішке керек біз олай айта алмаймыз. Тексерілу керек. Тексерілу керек. Оның екі түрлі дәрісі болады. Мысалға, жергілікті жеңіл түрі және ауыр бүкіл жүйеге де әсер етеді. Сондықтан да бұл жерде дәрігерлер таңдайды, қай дәріні берген дұрыс екенін. Адамның ағзасына, жасына сәйкес, жаңа қоздырғыштың түріне сәйкес. Сол ол қоздырғыштың түрін тек біз лабораторлық тексерістен кейін ғана көз жеткіземіз. Және анемия болуы мүмкін бе? Бір-біріне не істейді ғой енді? Мүмкін. Мынау паразиттер анемияны шақыратын бірден де бір клиникалық көрініс. Біз алдын анемияны айтқан кезде паразиттер деп айтқан болатынбыз. Неге десеңіздер, жаңағы іштегі паразиттер адамның бойындағы жаңа ішектің негізі абсорбциясы дейміз ғой, жаңа сіңірілу процесін бұзады. Сол паразиттер өзі жейді да, адамға бермейді былайша қарапайым тілмен айтқанда. Сондықтан да мынау анемияны міндетті түрде емдеу керек. Анемияның шақырушы себеп ол кім? Ол паразиттер. Паразитті емдеу керек. Өзі мамасының өзі айтып тұр бізге көп нәрсені. Паразитін оның анемиялық клиникалық көрінісі. Бірақ емдету керек қарапайым. Емдету керек. Оны көбінесе сықырлату көбінесе невролог ауруға жақын, чем нелерден гөрі. Сол себепті сізге біріншіден невропатологқа жақсылап бір қаралыңыздар. Одан кейін бар балаңыз егер жаңағы телефонмен көп ойнайтын болса, соны бақылаңыздар. Себебі жүктеме ауыр болған кезде сол ми белсенді түнде жұмыс істейді да, и сол себепті адам тісін сықырлатады. Сол соны бақылаңыздар. И содан кейін барып сағыш шайнауда, ол да постоянно адам сағыш шайнап жүретін болса, адам ұйықтаған кезде де автоматом импульс беріп тұрады, адам тістерін шығарлатады. Жақсы. Енді теледәрігер хабары Абзал Жандар Айдары арқылы еліміздің түкпір-түкпіріндегі мықты мамандармен өздеріңізді таныстырып келеді. Ал бүгінгі кейіпкеріміз Атырау облыстық ауруханасының нейрохирургы Ербол Зинуллаұлы. Ербол Зинуллаұлы Иманғалиев 1976 жылы 28 мамырда Қызылқоға ауданы Миялы селосында дүниеге келген. Кулигина селосындағы Жамбыл атындағы орта мектепті 1992 жылы аяқтаған. Сол жылы Ақтөбе мемлекеттік медицина институтының емдеу ісі факультетіне оқуға түскен. Медицина саласында қызмет атқарғанына 23 жыл. 2018 жылы жоғары дәрігер нейрохирург санатын алған. 2020 жылы Атырау облыстық медициналық жедел жәрдем станциясының директоры лауазымына тағайындалып қызмет атқарған. 2020 жылдың 7 шілдеден бастап Атырау облыстық ауруханасы директоры лауазымына тағайындалды. Денсаулық сақтау ісінің үздігі төсбелгісімен марапатталған. Дәрігер болып қызмет атқарған уақытында көптеген нейрохирургиялық оталар жасап сәтті аяқталған. Біз қазір қымбатты көрермендер Ербол Зинуллаұлымен Skype арқылы тікелей байланысқа шыққалы тұрмыз. Амансыз ба? Қайырлы күн. Ербол Зинуллаұлы, бізді естіп тұрсыз ба? Сәлеметсіздер. Естіп тұрмын, сәлеметсіздер. Жалпы енді Атырау облысындағы эпид ахуалды сізден сұрағымыз келіп тұр. Өйткені облыс қазір сары аймақта тұр, иә? Науқастар саны жаңа жылдан кейін көбейді ме? Керісінше науқастар саны керісінше төмен түсіп келу деңгейі бар қазіргі кезде. Бүгінге мысалы саны алдындағы жаңа жылға дейінгі қарағанда азайып келе жатыр. Демек облыстағы көрермендер, яғни тұрғындар барлық санитарлық нормаларды, ережелерді сақтап келеді, иә? Әрине сақтап келіп жатыр. Сіздің салаңыз бойынша облыста қандай ауру түрлері жиі кездеседі? Қандай оталарды жиі жасайсыздар? Нейрохирургияға байланысты, иә? Өзімнің жұмысына байланысты болатын болса, көбінесе енді көп кездесетінен зақым жарақат, травма алғандар, әсіресе бас ми жарақаттары, жұлын омыртқа жарақаттары, сонымен қатар көп кездесетін бұл омыртқа аралық шеміршектің шығып кетуі, яғни грыжасы операциялары. И әртүрлі деңгейде мидың ісіктері де болады. Жасалатын операцияларымыз. Жастардың арасында жаңа грыжа деп қалдыңыз. Аз қозғаламыз, біз бір орында отырып жұмыс істейміз. Осының барлығы әсер етеді ме? Омыртқа ауруларының отасына әкелуіне. Әрине, әсер етеді. Қазіргі біздің мына дегенеративтік өзгерістер, омыртқа аралық шеміршектің шығып кетуі, грыжалар, ол жастарда қазір көп кездесуде, оның салдары енді әзірге шеміршектің дұрыс дамуы, отырыстың көп болуы, артық салмақтың болуы деп ойлаймын көбінесе грыжалардың кейін.
Әсіресе жастардың арасында артық салмақ көп, иә? Әсіресе жастардың арасында көп бар, қазір кездесіп жатқандар бар ондай. Енді өзіңіздің салаңызға байланысты және еліміздегі осы коронавирусқа қатысты көрермендерге өз-өзін сақтаудың денсаулығын күтуге байланысты қандай кеңес айтасыз? Әрине, конечно, қазіргі кезде осы ахуалды көбейту мақсатында әркім өзінің манағы қорғаныс, ең бірінші өз-өзін қорғау ғой, ол қорғаныс салу. Көп шоғырлаған жерге бармау, мына бетпердемен жүру, әртүрлі санитарлық нормаларды сақтау деп ойлаймын. Және көбірек жүру, дұрыс тамақтану деңіз. Иә? Дұрыс тамақтану, көбірек жүру, Жақсы, Ербол Зейноллаұлы, сіздің тығыз уақытыңызды бөліп бізге эфирге шыққаныңыз үшін алғыс айтамыз. Аман болыңыз, сау болыңыз, еңбегіңізге табыстар тілейміз. Енді ковидпен ауырған, әсіресе өкпенің жасанды желдету аппаратында демалып, жазылып шыққан науқастар есте сақтау функциясында төмендейтін байқалады дейді мамандар. Күнделікті тыныс алу гимнастикасымен қатар сіздер сөз жұмбақ, есептер шығаруды да ұмытпаған жөн. Бізде қазір шағын үзіліс, одан соң иммунитетті көтерудің жолдары мен пайдалы тіс басар дайындау жолын көрсететін боламыз. Тікелей эфирде теледәрігер бізге хабарласқан тағы бір көрермен бар екен. Қандай сұрақ мазалайды? Байланысқа қосайық. Амансыз ба? Сәлеметсіз бе? Сіз тікелей эфирдесіз, иә, сауалыңызды қоя қойыңыз. Иә, сәлеметсіздер. Мен сіздерге менің қоятын сауалым, иә, осы жазда шілде айында менің қызым жасы 30-да, 40-та пневмониямен ауырды. Иә, айта беріңіз. Иә, ауырды, жақсы емделді, бірақ осы уақытқа дейін созылып келе жатыр. Анда-санда жөтеледі. Енді кішкене сиреді, бірақ жөтеледі, қақырық тастайды. Енді жөтелі сиреп келатыр еді, енді шаштары керемет түсіп жатыр. Жақсы, байланыста болыңыз. 5 ай, 4-5 ай өтті, бірақ әлі сол пост-ковидті синдром, иә? Солай ма? Не айтасыз, Ғабит Нұрхалым? Неге шашы түседі адам? Енді жалпы шаштың түсуі ол ковидпен болсын, ковидсіз болсын, ол көбінесе қан айналым нашарлығына байланысты. Ол жас келген адамдар, сіздің егер қызыңыздың ол ковид бауырыңыздың мүмкін шашы түсе бастар ма еді, себебі жасымыз келген сайын бізде қан айналым кішкене өзгешіліктер болады. Шаш ол биологиялық зат, ол да жаңа өсу үшін, жаңа қайратты, мықты болу үшін, оған да қан айналым жақсы болу керек. Енді бәрімізге белгілі, уже қанша мәрте айтып отырық, ковид, осы коронавирус, ол біздің қан айналым жүйесіне ең бірінші өзгеріктер, бұзылыстар алып келеді. Яғни давлениенің көтерілуі, жаңа инсульт, инфарктар болу осы коронавируспен байланысты. И сол себепті бас қан айналым жүйесі сонымен бұзылады. Біреулерде ол ең жарлық шаш ағаштық, жаңа миға қан дұрыс бармағандықтан болған себепті, ал кейбіреулеріне осы шаш сумен көне. Ол, яғни шашқа қан айналым дұрыс бармауына. Ол мүмкін ол пневмониямен байланысты болуы да мүмкін, бірақ негізгі себеп сол қан айналымының жетіспеушілігінен шаштар түсе бастайды. Ол коронавирусқа байланысты. Ал жөтелі де ол мүмкін сол жаңағыдай өкпеде жаңағыдай майда тромбтар қалып кетеді көбінесе жағдайларда, и ол біртіндеп тарайды. Мүмкін сол себептен де ол жаңағыдай жөтелі сол себепті қалуына мүмкін. Қағырық тастаса ол мүмкін қызыңызды бронхиттерді тексеру керек. Ол созылмалы бронхит дейтін ауру бар, жаңағыдай мезгіл жөтеліп тұрады аздан көп болмаса да. И рентген түсіру керек қызыңызды, тарғаз зерттеу, тоқ зерттеу өткізу керек. Реабилитацияны өту керек. Осы айтып өтіп кетейін, бұл жердегі шаштың түсінің себебі өте көп. Бұл енді бұл кісі тікелей коронавируспен байланыстырып тұр ғой. Қосымша енді не істеу керек? Жалпы қан анализін қосымша, одан кейін гормонды, қалқанша безінің гормондарын тапсыру керек. Қалқанша безінің ультрадыбысты тексеріс жасау керек. Одан кейін барып, егер де одан ешқандай патология табылмайтын болса, қосымша дерматолог мамандарының ішінен трихолог деген сала бар, шашпен айналысатын. Яғни шаштың түбінен қарайды. Соған да апарып тексерту керек. Мүмкін бір жаңағы, я коронавирус инфекциядан көп адамдарды шаштың түсі байқалып жатыр, бірақ байқалып жатыр екенде, бертін шаштан да айырылып қалмау керек қой. Сондықтан да әлі ол 40 жас деген әйел үшін ол жастық, әлі өзінің әсемдігін сақтайтын жас. Сондықтан да коронавирус екен деп кінәсін оған атып қойып емес, оның жаңағыдай шешу жолдарын тауып, іздеп емделу керек. Апа, біздің дәрігерлердің кеңесін естідіңіз ғой?
Міндет түрде қызыңызды жаңағы Рыскүл Жақсылық қыз айтқан дәрігерлердің барлығына тексерістен өткізіңіз. Хабарласқаныңызға көп-көп рахмет. Ауырмаңыздар дейміз. Енді Ғабит Тұрханұлы, Рыскүл Жақсылық қызы, біздің көрермендердің барлығын толғандыратын сұрақ, иммунитетті қалай көтереміз? Ол иммунитет деген нәрсе бар ма, барып іше қоятын, қолмен ұстап әкеле қоятын, толтыра қоятын ағзамызды, иә? Мен бұл жерде бір нәрсе айтайын, иммунитеттің жалпы бізде туа пайда болған иммунитет және жүре пайда болған иммунитет болады. Ол жеткіліксіздігі жаңа. Туа пайда болған иммунитет жеткіліксіздігі және жүре пайда болған жеткіліксіздік деп екіге бөлсек те болады жалпы. Ал енді осы жүре пайда болған иммунитетке кім кінәлі? Адамның өзі кінәлі. Ең бірінші оны анасы жаңағы мен әр эфир сайын айтам, ана сүті. Екінші бала кезінен бастап уақытылы профилактикалық медосмотрлардан өтіп, бойындағы созылмалы ауруларын емдеп, одан кейін барып жаңағы вакцинация балалардың жасына сәйкес қарсы көрсеткіштер болмаса ешқандай медициналық вакцинаны уақытында алу. Енді жасөспірімдік шаққа келетін болсақ, ол кезде иммунитетті қалай қорғау? Ол кезде де өз профилактикалық медосмотрларынан өту, жасына сәйкес, жынысына сәйкес бала дұрыс өтіп жатыр ма, жоқ па, және артық салмағы болса, немесе салмағы кем болатын болса өз денесіне, оны да міндетті түрде себебін анықтап, іздеп, емдеу керек. Одан кейін жүре-жүре адамның бойында түрлі аурулар пайда болады. Орыстарда мақал бар ғой, старость не радость де, әр жас келген сайын адамдарда ауру қосылып жатады деп жатады. Ал осы ауруды қоспас үшін адам не істеу керек? Өзі жаңағы профилактикалық тексерістер, скринингтардан өту, уақыт өте келе мысалы кейбір адамдарда тұқым қуалаушылық аурулар да бар, соларды алдын алу. Давление болатын болса адамда міндетті түрде диспансер есепте тұру ғана емес, біреулер ойлайды, мен тұрдым болды, мен бүкіл нәрседен қорғанватырмын деп, ашындығында келгенде ол өзіне тұрақты дәрісін ішпейді, түрлі-түрлі басқа да препараттарға көшіп жатады. Яғни дәлелді факторы бар, тұрақты ішетін дәрілерді дәрігермен ақылдасып ішу, жаңа диспансер есепте тұратын болса, давлениенің, сахардың, қобылдың, асманың барлығын дұрыс ұстап отыру керек. Ғабит Нұрханұлы, енді сізге де келетін науқастар айтатын шығар, менің иммунитетім күштеді, осы бәлені жұқтырып алдым деп, иә? Енді ересек адамдардың иммунитеті ол көбінесе біздің асқазан ішек жолдарымызға байланысты. Енді көріп отырсыздар, көбінесе үлкен мықты спортсмендерде ауырып жатыр, жаңағыдай үнемі жүгіріп жүрген адамдар оларда ауырып жатады, тіпті қайтыс болып жатқандарда да бар. Иммунитет бұл жалпы бір ғана жаңағыдай біздің бір ішкен тамағымызға немесе бір ғана мүшенің жақсы жұмыс істеуіне байланысты жоқ. Иммунитет бұл жалпы біздің өміріміз, ол біздің жалпы гормоналды жаңағы дисбалансымыз, соған байланысты қалай тамақтанасыз, қалай жұрттармен жаңағыдай амандасасыз, қалай жұртты қандай жаңағыдай қоғамда өмір сүресіз, соның бәрі иммунитетке байланысты. Бұл жалпы жағынан тұрмыс жаңағы кедей жаңағы насыл адамдарда ол иммунитет төмен болатын ол белгілі. Ал тұрмыс жағдайы жақсы адамдарда иммунитеттері жақсы болатын ол да жаңағыдай күнделікті өмірдегі көрініп жатқан жағдай. Иммунитет жақсы болу үшін сіз әрдайым өзіңізді сергек ұстаңыз. Тағамдарды жалпы бір ғана ет бір негізіміз жалпы дәрігерлер кеңес берді жеміс жидектерді араластырып жаңағыдай солай ұстасаңыз иммунитетіңіз жақсы болады. Енді осы постковидті синдром дейміз, иіс сезбеу, дәм сезбеу, есте сақтау қабілетінің бұзылуы, көңіл күйдің барлығын сіз жаңа айтып кеттіңіз, иә? Енді тағы да қайталап айтайық, көрермендер өзінің денсаулығына көбірек мән берсін, реабилитацияны ұмытпасын, айтайықшы тағы да. Жаңа шаштың түсуі деп жатыр, шілдеде ауырған адамның шашы енді түсіп жатыр, енді байқалып жатыр. Демек ағзамыз түгел өзгеріске ұшырайды ғой. Енді ковидпен ауырған науқастардың барлықтарыңызға сіздерге кеңес беретін нәрсем, ауырғаннан кейін өз қалпына келгеннен кейін міндетті түрде физкультураға, спортқа көбірек көңіл беріңіздер. Оның ішінде әсіресе жүргенге, жүгіргенге, сіз жүгіріп жүгірсеңіз жүрегіңіз сізде жылдам жұмыс істейді, қан айналым жақсы болады. Соның бәрі біртіндеп орнына келеді. Әсіресе фитнеске көбірек көңіл беріңіздер. Яғни ауырдым екен болды, жазылдым екен деген нәрсе жоқ. Немқұрайлы болмауымыз керек. Жалпы өмір бойы жас адамдар фитнестен, спорттан қол үзбеу керек. Артық салмақтан жиналуына жол бермеу керек. Сол сіздің иммунитетіңіз. Сөйтсең ғана сіз аурудан сақтана аласыз. Рахмет. Енді вирус жұқтырып ауырып шыққан жақындарымызға біз көңіл бөліп, иммунитетін көтеріп, жақсы пайдалы тағам дайындау әрине отбасы мүшелерінің міндеті. Иммунитетті қалай көтереміз? Қазір пайдалы кеңесте біз керемет тіске басар дайындаймыз. Бізді қараңыз, бұл телеарна. Рыскүл Жақсылық қызы, менің жаныма келсеңіз.
Ал жапқышыңызды дайындап қойдық. Сіз бүгін бізге қандай дәмді, пайдалы иммунитетті көтереді ау деген іскебасар дайындайсыз. Әкеңізмен байлап берейін. Иммунитетке арналған микс десем болады. Иә. Бұл микстің ішіне не кіреді? Оны үй жағдайында жасау оңай ма? Оңай, өте оңай. Сіз мына жағына шығыңыз, иә? Бірінші тарелке. Ең бірінші бұл жаздың күні қыстың қамын жазда ойлар дейді ғой. Солай арнайы қатырылған мынау қара жидек, мүк жидек, қарақат, иә мынау? Иә, қарақат. Қара жидек пен жаңағы мүк жидек деп десек, қазақшалап айтқанда, бұларды қайнатып, қан салып араластырғаннан көрі морозильникке қатырып, оны қыста арнайы мысалға жеке өзін жеу, немесе сүт жаңағы творогтармен, сүзбелермен араластырып, немесе жаңағы сүйікті шайымызға араластырып қолдансақ өте пайдалы біздің иммунитетімізге. Бұны ең негізгі пайдалы элементі өзін жаңа қатырған күйінде сақталады, әрі витаминдері де өз бойында сақталады. Енді? Екінші, бұл бізде кептірілген жеміс жидектер, мысалға халықтардың арасында тәтті жемесек те осылар кептірілгенді жесек қой, бұл да тәтті, соның орнын алмастырып жатады дейді. Бірақ бұның да өзінің дайындалу технологиясына байланысты бұның пайдалы элементтері бойында сақталуы. Кейде мынаның бетін жылтырап, әдемі көрініп тұру үшін түрлі майлар, қоспалар жағып, оның пайдалы қасиетін төмендетеді. Және оның өсімдік, жемістің құрғау үшін ол бірнеше химиялық өңдеулерден өтіп кептіріледі. Бұл да өзіндік пайдалық несін жоғалта бастайды. Яғни 100 грамм кептірілген жеміс жидектердің қантпен есептегенде 10 дана қант болады екен. Яғни бұны да өз мөлшерімен дұрыс ішкен дұрыс. Келесі бұл бізде осы бүгінгі негізгі көрсететін менің жаңа микстің бірі, бұл лимон, бұл жерде имбир және бал. Үш қана қоспанмен біз бүгін микс дайындаймыз. Әкеңіз, мен қосайын, сіз ішіне сала беріңіз. Енді тағамдардың арасында ең пайдалы, ең қанды тамақ деген мына диетаның ерекше түрі сыроедство дейді, жаңа шикізаттарды қолдану. Өте күшті жаңағы. Қайнатпай, қуырмай деген. Қайнатпай, қайнатса, қуырсақ, бізге қажетті пайдалы элементтерін бәрі қорып, қайнатылып кетеді. Көп салмаймыз, имбирді қабығынан ашып, бұл жерде бір қабық ашылған және қабық ашылмаған имбирді арнайы дайындатқан болатын. Себебі осы имбирді қабығынан ашқан кезде ана жуған қып ашудың қажеті жоқ екен. Жемішке ғана, егер қашықпен ғана ашылса, бұлай пайдалы элементі осы қабығының астында жатады екен. Сондықтан да оның аз ғана мөлшерде мысалға салып, лимонды да қарасаңыздар екі түрлі ашылған. Бұл қабығымен дайындай беруімізге болады. Және мына лимонның бетінде аппақ-аппақтар болады ғой. Соны алып тастау керек және дәнегін алып тастау керек. Пленка емес, екеуінің қосындысында ақтақтар болады ғой. Иә, ортасында еті. Соларды әдейі тастап кетемін, ондайларын алып тастаңыздар. Себебі бұл бізде кішкене ұзақ уақыт үйде сақталып тұратын болғандықтан мынау қышқыл дәм береді. Бәрін қосасыз ба? Бұл мыналарды мен қазір қоспаймын, себебі бұл жаңағы әріптесім айтқанда ең негізгі шикі өз несімен жасалынатын ең пайдалы микстің бірі. Балды бірден қосасыз? Балды бірден қоспаймын, бірінші мыналарды езбелеп аламыз. Жақсылық қызы бізге иммунитетті көтеретін керемет қоспа дайындап жатыр. Қалам қағаздарыңызға жазып, түртіп алсаңыз болады. Және біздің бағдарламамыз YouTube желісінде сақталып тұрады. Уақытыңыз болмаса, қайталап көрсеңіз болады. Иә, езілген секілді иә барлығы? Езілген секілді барлығы. Өте керемет болып, майда болып езіледі. Кез келген үйде, кез келген қазір қыз келіншектердің кухнясында. Иә, бұндай блендерлер бар. Мынау мюттің түр-түрі бар. Мюттің кез келген түрі, бірақ мына жерде бізде липовый дейді ғой, жаңағы жабысқақ әрі сұйық мютқа араластырамыз. Сіз қанша қасық немесе өлшемде бал дайындап қойдыңыз? Бұл кішкене аз, 100-ге жетер жетпес. Өйткені мына біздің қосып жатқан лимонымыз бен имбиріміздің мөлшеріне сәйкес есептеген дұрыс. Және әркімнің ары қарай үйде түрлі-түрлі дайындап, өз отбасына көбірек дайындап сақтап қойсақ болады ма, жоқ қозып кете ме? Көбірек сақтаудың қажеті жоқ, өйткені мынау имбир тұрған сайын қышқылдық дәм бере бастайды да. Шамамен
тек бір аптаға жеткілікті қылып сақтап қойып, бұны мынау шыны ыдысқа, кішкене банкаларға салып, бетін мықтап жауып, күн түспейтін, ыстық түспейтін холодильниктерді тоңаздышқа салып қой керек. Астында барасын тоңаздышына. Бір күннен кейін, күніге таңертен, мысалға, таңғы ас кезінде бір қасық. Қолданған өте пайдалы. Шайға қосамыз ба, жоқ әлде бірден ауызға алып барған дұрыс? Ыстық шайға қосуға болмайды. Мед себебі құрамында балдың әсері, канцерогенді әсер береді, ыстық шайға құя берсек. Ал салқын 60 градусты шайымызға қосып ішкенге болады, немесе демделген шайға. Дәл осы қоспаға жаңғақ, осы мейіздерді, өріктерді де қосып жасап жатады. Ол да пайдалы ғой. Ол да пайдалы, бірақ бір ерекшелігін айта кетейін, бұл жерде қанттың мөлшері мына бал ғой. Бал тәтті. Тағы да тәтті қосатын болсақ, біз тәттілігін 2 есе жоғарылатып, тіпті өте жоғарылатып жүреміз. Демек жаңғақ қана қоссақ болады. Жаңғақ қоссақ болады. Мыналарды ол түрлі-түрлі дайындауға болады, бірақ қатты қызығуға кеңес бермеймін. Онда бір чайны ас қасық емес, шай қасық емес, жарты шай қасық. Ал мыналарды осы шикі күйінде жейміз. Иә, шикі күйінде жеген пайдалы. Жақсы, көп-көп рахмет, Рыскүл Жақсылық қызы. Қазір эфир біткен соң дәл осы қоспамен барлық шығармашылық топ шай ішеміз. Ғабит Нұрханұлы, сізде қалыңыз, уақытыңыз болса, енді кез келген аурудың, әсіресе коронавирустан кейінгі оңалту шараларының маңызды екенін тағы да естен шығармайық. Емделуден оңалу қалпына келу уақыты ұзағырақ екенін ұмытпаңыздар. Денсаулыққа көңіл бөліңіздер. Ережелерді сақтайық, тәртіпті бұзбайық, ауырмайық. Ендеше келесі эфирде кездескенше аман сау болыңыздар. Сіздерге келгендеріңізге көп-көп рахмет. Сау болыңыздар.